Бүкіл елді алаңдатқан Конституцияның 26-шы бабындағы әркім сөзіне министерлер пікір білдіре бастады. Өткені президент бүкіл халықтық талқылауға шығарған басты заңдағы өзгертулердің ішіндегі осы бір ғана сөз бүкіл елді үрейлендіріп отыр. Әсіресе әлеуметтік желіде отырған белсенділер 26-шы баптың өзгеріссіз қалуын талап етуде. Сонымен елді үрейлендірген әркім сөзін енгізген заңгерлер не дейді? Әркім дегеннің қатарына кімдер кіреді? Гүлбану Әниятқызы жауап іздеп көрді. Президент бүкіл халықтық талқылауға шығарған конституциядағы өзгерістердің ішіндегі 26-шы бап өткен аптадан бері елдің қызу талқысында. Жұртты Қазақстан Республикасы азаматтары заңды түрде алған қандай да болсын мүлкін жеке меншігінде ұстай алады деген мәтіндегі Қазақстан азаматы сөзінің әркімге ауысуы үрейлендіріп отыр. Әлеумет мемлекет іргетасы саналатын ата заңдағы әркім сөзін шетелдіктер қолданып, киелі жерімізге қол салады деп қауіптенеді. Ал заңгер кезінде парламентте заң қабылдауда тәжірибесі бар экс-сенатор Уәлихан Қайсар 26-шы баптағы бір ғана сөзді екі тұрғыдан қарау керек деп есептейді. Азаматты әркім деген сөзге ауыстырса, кодекстегі жерді шетелдіктерге сатуға болмайды деген ұғым ең қуатты заң конституцияға қарама қайшы келеді. Сондықтан жер кодексін ата заңға жүгіне отырып қайта жазуға тура келеді дейді. Егер осы 26-шы бапқа ұсынып отырған, енгізіліп отырған өзгертпелер қабылданатын болса, онда жер кодексінің бірнеше баптар міндетті түрде өзгертілуі керек. Ал жер кодексінде шетелдіктерге сатып алуға болмайды деген сөзі, ұғымы міндетті түрде конституцияға сәйкес кез келген азаматтарға сатып алуға болады дегенге ауыстырылып кетеді. Халықта әркім санатына қосылғысы келмейтінін айтып, әлеуметтік желідегі парақшаларына 26-шы баптың өзгеріссіз қалуын талап етіп жатыр. Танымал әнші Рамазан Стамғазиев те, белгілі актер Бекжан Тұрыс та бұл өзгеріске қарсылықтарын білдірді. Ал бүгінгі үкімет отырысында жер реформасы тобының жетекшісі Мұхтар Тайжан ел шулаған 26-шы бапты өзгеріссіз қалдыруды сұрады. Меніңше сол бап бұрынғы қалпында қалдыру керек. Өйткені бұл ұсыныс өте күмәнді болып тұр. Алайда үкімет отырысынан кейін жауап берген министрлер 26-шы баптан алдын ала сараптама көрсеткендей қауіптенудің қажеті жоқ деп отыр. Конституциядағы өзгеріс жер кодексіне ешқандай қарама қайшылық туғызбайды. Бұл бап елге келген шетелдік азаматтардың мүліктерін заңды түрде қорғайды деді. Бұл бап елге келген елде жүрген шетелдік азаматтар, мысалы, машина сатып алсын, сол машина қолдануы, осы машинеге мемлекет тарапынан бұл машинесін заңды түрде сатып алған машинесі болса, ол машинесін заңды түрде мемлекет тарапынан қорғайды деген сөз. Бұл деген дүниежүзілік практикада бар. Яғни үкімет мүшелері ата заңға өзгертулер халық пікірін ескеріп барып қабылданады деп отыр. Ал әзірге 26-шы ақпанға дейін жұрт өз ұстанымдарын әлеуметтік желі арқылы білдіруіне немесе Астанаға хат арқылы жолдауына болады. Гүлбану Әниятқызы, Нүркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.